следующий поединок в той же весовой категории. И здесь казахстанскому бойцу Талгату Нурахову по прозвищу Тайсон предстоит сломить сопротивление бойца из Кыргызстана Сеймик Капарулу по прозвищу Шрам. Очень эффектные никнеймы у обоих бойцов. И сейчас мы увидим, кто же из них окажется более сильным. Видим, что избыток желания. Очень динамично начался поединок. Где-то недостаток мастерства не компенсирует огромным желанием. Спортшысы қазір өте жақсы жаңағындай толқындырып әтсін жасауда. Ошылда мына жерде толқындырып әтсін өте жақсы жаңағындай жасауда, көрдің бе? Былай да айналдырып жаңағындай енді соққылар да жасайды қазір. Очень резво начался этот поединок. Там даже порвали где-то покрытие. Сейчас плохо видно, но на крупном плане, если вы, уважаемые телезрители, обратите внимание, то сразу увидите вот этот дефект, он слева. А пока у нас происходит схватка, обмен ударами и в борьбу лезут, и обмениваются дальними ударами. Очень динамично играют. Борются, бьются бойцы. Что у нас, Капа вылетел? Да, вылетела Капа у бойца. Была рада. Казар, мына қырғыз спортшысы, мына қызыл шорты киген. Оның қарсыласы өзіміздің Шымкенттің спортшысы. Ол өте Талғат деген бауырымыз. Тайсон лақабатымен көптеген спортшыларды 18 бұрыштың ішінде суатып, жаңағындай 5 минутқа жеткізбеген жігіттердің бірі. Қазір күні осы селекшінде өнер көрсетіп, жаңағыдай енді-енді өсіп жатқан жігіттердің бірі осы салмақта өте қазір бізде көп қой, бұл 60-61 келіден жоғары салмақта. Сол салмақта қазір өнер көрсетіп жүрген, жаңағыдай бір үштікке кіріп жүрген жігіттердің бірі осы Талғат. Міне тағы да соққысы дәл тиді. Бұл арада енді тоқтатпаса болмайды, өйткені қырғыз спортшысына ауыр тиюі мүмкін. Сонымен Талғат, міне Шымкенттен келген спортшымыз жеңіске жетті. Көрдің бе, Талғаттың жаңа соққылар, бұл Мирко Кроков сияқты соқты, соғады соққылар. Сол қолымен, сол аяғы қатты жұмыс істейді бұл баланы. Бұл спортшы. Сумасшедшая реакция, сумасшедшая скорость ударов, я думаю, действительно не было ни единого шанса уже в тот момент, когда очутился снизу кыргызский боец, кыргызстанский боец, и заслуженно Талғат Нурахов доказал свою позицию. Тайсон завершил досрочный поединок. Тайсон среди легковесов.